Астанада Ақшта білім алу атты білім жәрмеңкесі өтті. Оның барысында Ақш елшілігінің өкілдері шәкіртақы алу, виза тәртібі сияқты мәселелерді, сондай-ақ аталмыш елде білім алу жайындағы сұрақтарға жауап берді. Жәрмеңкеге білім бағдарламалары түлектерінің ассоциациясы, Education USA ұйымының кеңесшісі, білім беру және тілдер бойынша Америка кеңсесі және 24 америкалық университет пен жекеменшік мектептер қатысты. Сонымен бірге Ақш үкіметі қаржыландыратын білім беру бағдарламалары туралы ақпарат таратылды. Осындай жәрмеңкелер жылына екі рет, яғни күзде және көктемде ұйымдастырылады. Бүгін студенттер мен оқушылар да қатысуға ниет білдірді. Бұл ең алдымен Қазақстан мен Ақш арасындағы ықпалдастықты дамытып, білім сапасын арттыруға себеп болары сөзсіз.